Сәлеметсіздер ме, құрметті 3-ші сынып оқушылары. Бүгін бізде математика сабағының 153-ші сабағын талдайтын боламыз. Үш амалмен орындалатын есептер шығару, мәдени демалыс орындары деп аталады екен. Яғни біз үш амалмен орындалатын есептерді талдап шығарамыз. Бірінші есептен бастайтын болса, бірінші Экспо 2017 туралы берілген екен ақпарат, иә. Енді өрнектің мәнін тапқанда Экспо 2017 көрмесіне әлемнің неше елі қатысқанын білесің дейді. Бірінші жақшаны үшін орындаймыз. Жақшаның ішінде екі амал тұр, бірінші көбейтеміз 196-ны 4-ке. Сонда бізде 196-ны 4-ке көбейтеміз. Бізде 784 шығады. Келесі сол 784-тен алып тастаймыз. 439-ды. Енді 345 шығады, жалпы жақшаның ішінен бізде 345 шығатын болса, оны 3-ке бөлеміз, сонда жауабы 115. Демек, Экспо 2017 көрмесіне Астана қаласындағы 115 мемлекетте немесе елден келген екен. Есептерді шығар, Әли Асанов жетекші сыныптастары және олардың ата-аналарымен бірге Экспо 2017 көрмесіне автобуспен барды. Автобуста 90 теңгеден 6 ересек адамға және 45 теңгеден 10 балаға жолақы төленді. Олар жолақыға барлығы неше теңге төледі? Яғни барлығын табу үшін біз бірінші ересек адамдар, 6 ересек адам 90 теңгеден қанша болғанын, 45 теңгеден 10 бала қанша төлегенін табуымыз керек. Демек, оларды көбейтіп, қосамыз, я? 96-ны көбейтеміз бізде 540, демек, ересектер барлығы 540 теңге төлеген. Балалар болса, 45 томыға көбейтеміз, сонда олар 420 теңге төлеген. Енді барлығында бұжын 540-қа қосамыз 420-ді, сонда 990 теңге төлеген екен. Сырым достармен бірге Экспо 2017 көрмесі аясында ұйымдастырылған театр қойылымына барды. Олар 500 теңгелік 2 билет және 200 теңгелік 5 билет сатып алды. Олар билеттерге барлығы неше теңге төледі? Бірінші 500 теңгелік 2 билет қанша болады? 1000 теңге болады, иә? Енді 200-ді 5-ке көбейтем, сонда 200 теңгелік 5 билет бізде 1000 теңге болады. Енді 1000-ға 1000-ді қосамыз, сонда олар билеттерге барлығы 2000 теңге төлеген болады. Есепті шығар. Үшінші. Қойылымға қатысушыларға киім тігу үшін мата сатып алынды. Бір орамда 324 метр бал. Ал екіншісінде одан 131 метр мата кем. Егер бір көйлек тігуге 4 метр мата жұмсалатын болса, онда барлық матада неше көйлек тігуге болады, неше метр мата қалады дейді. Демек, бұл жерде қанша қалдықпен қалу керек есеп, сонда қалдығы бізде неше метр мата қалатыны, қолданылмай қалатыны бізге белгілі болады. Енді бірінші берген жазамыз. Сонда қараңыздар, менің алған есебім өрнегіме 324-ден бір орамдағы 324 метр матадан алып тастайым. Екінші орамдағы матаны. Сонда біз екінші орамда қанша мата болғанын табамыз. 324-ден 131-ді азайтамыз да, оған 324-ді қосамыз. Демек, балалар, 324-ден 131-ді азайтсақ, бізде 193 болады. Бізде 193 метр мата бізде екінші орамдыкі. Екінші орамдыкі. Ал бірінші орамда бізде 324. Яғни 193-ке қосамыз 324-ті. Сонда бізде болады, балалар, 7, 11, 517. Я 517-ні 4-ке бөлетін болсақ, 129 бір қалдықпен қалған екен. Сонда 129 көйлек тігеді, бір мата артық қалады. 517 метрлік матамен тіккенде. Келесі есептегі сандық деректерді өзгертіп, қайтадан шығар дейді. Қойымға қатысушыларға киім тігу үшін мата сатып алынды. Бір орамда менде 345 метр мата бар. Ал екіншісінде одан 120 метрге кем дедім. Егер бір көйлек тігуге 4 метр мата жұмсайтын болсақ,
Онда барлық матадан неше көйлек тігуге болады және неше метр арты қалады дедім. Енді бірінші матадан алып тастаймыз 120-ны, сонда бізде екінші орамның қанша метр екенін шығады, иә? Яғни 225-ке қосамыз 345-ті. Тең болады 570-ке. Енді 570-ті бөлеміз сонда 2-ге. Бізде 144-те 5 қалады, яғни 5 қалдық. 142 көйлек тігеді 570 метр матаға. Одан 5 метр мата қалады. Кесте бойынша өрнек құрастыр және жаз дейді. Мінекей. Яғни азайғыштар мен азайтқыштар, иә, мыңнан азайтамыз, азайтқыш 450 көбейтілген 2. Жақша қоюдың қажеті жоқ, иә, бірінші көбейту орындалады. Енді бірінші 450-ді көбейтеміз, 900 шығады. Енді мыңнан 900-ді алып тастаймыз, 100, иә. Келесі бізде 450-ден алып тастаймыз, 29 көбейтілген 2-ні. Сонда 29 пен 2-нің көбейтіндісі бізде 58-ге тең. 450-ден алып тастаймыз 58-ді, сонда 392 екен. Келесі 450-ді 2-ге көбейтеміз, одан алып тастаймыз 24 көбейтілген 3-ті. 450-ді 2-ге көбейтеміз 900, 24 3-ге көбейтеміз 72. Енді 972-ні алып тастайтын болсақ 828 қалады. Есептерді шығар 5-ші есеп. Анасы өрік пен шиенің әрқайсынан 45 литрден шырын дайындады. Өрік шырынынан 3 литрлік банкіге, ал шие шырынын 5 литрлік банкіге құйды. Барлығы неше банкі қажет болды? Енді қараңыздар. Бірінші, өріктен 1 литрінде қанша бар екенін табуымыз керек. 1 литрлік банкіге бізде 45-ті 3-ке бөлеміз. Сонда 1 литрлік банкіде 15 литр. Мына жерде өрік шырыны, иә. Ал келесі бізде шие шырынын айтатын болса, 45 литрден 1 литрінде бұл жерде 9 литрден бар. Сөйтеміз, яғни 45-ті 3-ке бөлеміз, оған қосамыз 45 бөлінген 5-ке. Яғни 15-ке қосамыз 9-ды. Тең болады 24-ке. Демек бізге осының барлығын банкіге құю үшін бізге 24 банкі қажет болады екен. Келесі 45 литр тосапты құю үшін неше 3 литрлік банкі қажет? Осында мөлшердегі тосапты құю үшін неше 5 литрлік банкі қажет дейді. Яғни бұл жерде де біріншіге ұқсас, яғни мына бөлулер бар, бірақ қосу жоқ. Демек біз банкі әр қайсысын табуымыз керек. 45-ті 3-ке бөлеміз, сонда біз 3 литрлік банкіге құю үшін 15 банкі керек екен. Ал 5 литрлік банкіге құю үшін бізге 9 банкі керек. А, Б, С жиындары берілген. Жиындарды қалай атауға болады? Жиын элементтерін ата және ортақ қасиеттерін анықта. Жиындардың қайсысы ішкі жиын болады? Әріптердің және белгілердің көмегімен жаз. Енді назар аударып қарасаңыздар, бұл жерде С жиынына тиісті екенін көре аламыз, иә? А да, Б да. Енді бұл жерде 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 деген 10-нан 20-ға дейінгі сандар берілген. Яғни 10-ды қосып алғанда. Демек, бұл жиындарды біз 10-нан 20-ға дейінгі сандар деп атасақ болады. Яғни А жиынына қарайық, оның қасиетін анықтайтын болсақ, ол 10-нан 20-ға дейінгі жұп сандар. 10, 12, 16, 14, 18 жұп сандар. Ал Б болса, 10-нан 20 аралығындағы тақ сандар. 11, 13, 15, 17, 19. Ал С бүкіл 10-нан 20-ға дейінгі 10-нан 20 аралығындағы сандар. Яғни әріптер мен белгілердің көмегімен жаз. А жиыны тиісті С жиынына және де Б жиыны тиісті С жиынына. Келесі есептерді шығар. Мақсат мұз айдынға 6 сағат 10 минутта кетіп,
үйге 8 сағат 45 минутта қайтып келді. Мақсат неше сағат үйде болмады? Оның қанша сағат үйде болмағанын табу үшін біз келген уақытынан, қайтып келген уақытынан алып тастаймыз үйден шыққан, кеткен уақытын. Яғни 8 сағат 45 минуттан 6 сағат 10 минутта алуымыз керек. Бізде сонда сағаттан сағатты, минуттан минутты алып тастаймыз. 8 сағат 45 минуттан 6 сағат 10 минутты алып тастағанда 2 сағат 35 минут болады екен. Келесі Айман құрылысымен аулада 45 минут серуендеді. Ол үйіне кіріп киініп 20 минуттан кейін құрбысымен кинотеатрға барды. Кино сағат 1 сағат 1 минут 30 минуттан кейін аяқталды. Айман үйге 15 сағат 39 минутта 19 минутта келді. Айман құрылысымен серуендеуге үйден сағат нешеде шықты? Яғни үйге келген уақытынан алып тастаймыз мына жердегі бүкіл уақыттардың қосындысын. Сонда ол үйден қаншада шыққанына. Яғни бұл жерде есептейміз. Есептеген кезде мен мына 15 сағат 19 минутқа сағатынан бердім. Яғни бізге мына барлығын қосқанда 20 минутты, 45 минутты, 1 сағат 30 минутты қосқан кезде 2 сағат 35 минут шықты. 19 минуттан біз 35 минутты алып тастай алмаймыз, иә? Сондықтан да мына жерде 14 сағат 1 минутты 60 1 сағатта 60 минут бар, яғни 60-ты 19-ға қосамыз 79 минут дедім. Одан алып тастаймыз 2 сағат 35 минутты. Сонда бізде 12 сағат 44 минут болады. Демек ол құрылыс мен серуендеуге 12 сағат, яғни сағат 12-ден 44 минут кеткен кезде шыққан екен. 8-ші есеп. Қорапта кішкентай 4 көк және 4-6 ақ доп бар. Алынған доптардың арасында А вариантында кем дегенде 1 көк алу керек. Әсінде кем дегенде 1 ақ, кем дегенде 2 көк, кем дегенде 2 ақ шар болу керек дейді. Қораптың ішіне қарамай доптардың қандай ең аз санын алу қажет дейді. Яғни кем дегенде болу үшін бізде мына жерде көк алу үшін бірінші 6 ақ допты алуымыз керек. Одан кейін қалған біреусі, яғни 4 көк қалады қорапта, 6-ын алмағаннан кейін кез келгенін алсақ та ол көк болады. Яғни 6-ға 1-ді қосамыз, 7 доп алуымыз керек. Кем дегенде 1 көк болу үшін. Келесінде кем дегенде 1 ақ дейді. Ақ алу үшін біз бірінші 4 көкті алып алуымыз керек. Одан кейін барып, яғни 4-ке 1-ді қосамыз, сонда 5 доп алуымыз керек. Кем дегенде 2 көк алу үшін жаңағы асына ұқсай, яғни біз бірінші 6 ақ допты алып аламыз. Сонда қалғандарынан кез келген екеуісін аламыз, сонда олар көк болады. Енді 6-ға 2-ні қосамыз, демек 8 доп алуымыз керек. Кем дегенде 2 ақ шар болу үшін 4-ке 2-ні қосамыз, сонда 6 доп алуымыз керек болады. 4 көкті аламыз, одан кейін 2 ақты аламыз. Сонымен балалар, біздің сабақ аяқталды. Сіздер біздің арнамыздан тажбы және бажбы жауаптарын табаласыздар. Каналға подписаться батырмасын басып, тіркеліп кетуді ұмытпасаңыздар.